Футболдан ел чемпионатының 17-ші турында жергілікті аяқтопшылар Қарағандының Шахтер командасын қабылдады. Чемпионат барысында 8 ойында жеңіске жетіп, осыншама ойында жеңіліс тапқан Ақжайық алғаш рет қарсыласымен тең түсті. Келесі сюжетте. Ел біріншілігінің 17-ші турын асыға күткен Ақжайықтың жанкүйерлері жақсы ойын болады деп сенгені рас. Алғашқы таймда екі команданың ойыншылары сылбыр қимылдағанында көз көрді. Матчтың тағдыры екінші таймда шешілді. Ойынның 54-ші минутында Ақжайық сапындағы сұрмерген украиналық легионер Николай Капталюк әдемі голдың авторы атанды. Бұл оның осы маусымдағы 6-шы нәтижелі голы болып жазылды. Алайда жергілікті жанкүйерлердің қуанышы ұзаққа созылмады. Арада 9 минут өткен соң белорусиялық легионер Павел Лазаренко өз қақпасына гол соғып алды. Есеп 1-1 болып теңесті. Әсіресе матчтың соңғы минуттары өте тартысты әрі қызықты болды. 17-ші тур ел біріншілігіндегі ең ұзақ ойын ретінде тіркелді. Өйткені ойынның бас төрешісі қосымша 7 минут қосты. Бірақ таблодағы есеп өзгермей тең аяқталды. Жеңіске жетуге гол жетпеді, бір гол. Енді бірінші есепті ашып, содан кейін өз қақпамызға гол жіберіп алдық көкінішке орай. Соған қарамастан енді Баку жанкүйерлерге көп-көп рахмет осылай. Ең ойынның соңына дейін бізді қолдап, алға жетелеп, сондықтан да ары қарай жылжимыз. Біздің мақсатымыз өзіміз және жанкүйерлеріміз біледі, соған орындауға тырысамыз. Жеңіске кішкене сәттілік жетпей қалды деп ойладым. Ойын бәрі тырысты, команданың бәрі 3 ұпай деп аламыз деп ойладық. Шахтер командасының аяқдопшылары күннің аптап ыстығынан жақсы ойын өрнегін таныта алмағандықтарын айтады. Жасыл алаңның сапасы да сын көтермейді дейді. Ал Ақжайық жанкүйерлері бас төрешінің Шахтерге бүйрегі бұрғандығын тілге тиек етті. Ақжайыққа бәрі жетті. Менің ойымша судьялардың қателігі ол көрінді. Себебі замен сұрады. Заменді уақытында берген кезде мүмкін басқаша болар емес. Себебі 10 ойыншымен ойнады, өздеріңіз көрдіңіздер. Екінші тайм әдемі ойнады. Вообще жалпы Ақжайықтың енді аяқ алысы әдемі келе жатыр ғой осы маусымда. Ойыншылардан ештеңе көруге болмайды сияқты. Әдемі ойын болды. Менің көңілімнен шықты. Жанкүйерлердің ешқайсысы бір Ақжайыққа ренжіп бара жатқан жоқ. Ойынның кем болғаны біз жерде резерв аздау. Жігіттер бір ударный нападающий керек. Өткір бір үздік. Сол жетіңкіремейді сосын екі жігіт қызыл жолтай карточка алып ойынға шет қалып отыр, Тапалып сияқты, ана кім сияқты, Иваннан деп сияқты. Енді ойын енді бір очко алдық, қазір төртінші орында қала береміз. Біздің артымызға қуып жете алмайды. Но бірақ біздің орнымыз үшінші орын еді. Өткенде ғана жеңіліп қалғандарымыздың барлығын. Но бірақ әлі біз командаға сенеміз, команда жақсы ойнап отыр. Әлі ойнайды деп сенеміз. Және жігіттердің барлығына сәттілік тілеймін. Соңғы турдың қорытындысында 25 ұпаймен 4-ші орынды сақтап қалған Владимир Мазиярдың шәкірттері 27-ші маусым күні Тараз командасын өз алаңында қабылдайды. Лұқпан Елеуов, Рүстем Ишанов, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.